сіздермен менің аты-жөнім Нұрболат қызы Марфуға. Бүгін мен сіздерге қай сусын тісі көбірек бүлдіреді деген тақырыпқа тәжірибе жасап көрсететін боламын. Менің бірінші тәжірибем жұмыртқа қабығын түрлі сусынға салып, эмальға әсерін бақылау. Тәжірибеге қажетті құралдар: жұмыртқа қабығы, бірнеше шынаяқтар және әртүрлі сусындар, газды сусын, апельсин шырыны, су және қара шай. Және бақылау жүргізуге арналған дәптер мен қалам. Неше тәжірибемізді бастайық. Мен әр шынаяққа сусын аттарын жазып қойдым. Сол сусындарды өз шынаяқтарына қойып шығайық. Ең бірінші газдалған сусын. Келесі апельсин шырыны. Қара шай. Және ең соңғысы су. Енді жұмыртқа қабықтарын бір мөлшерде сусындарға салып шығамыз. Барлығын 48 сағатқа тыныш жерге қоямыз. Енді сусындар ішіндегі жұмыртқа қабықтарын күн сайын бақылап дәптерге жазып отырамыз. Келесі тәжірибемізді дәл сол қалдымдармен жасай отырып, сусындардың тіс эмаліне қалай тіс беретінін зерттейтін боламыз. Әр сусында қабықтың түсіне, бетіндегі дақтарға өзгеру деңгейіне бақылау жасайтын боламыз. Екі тәжірибемізді 48 сағатқа тыныш жерге қоямыз. Сәлеметсіздер ме? 2 күн уақытымыз өтті, енді бақылау нәтижелерін бірге тексерейік. Бірінші газ сусыннан бастайық. Жұмыртқа қабығының тісі күңгірттенді, беті қақталған сияқты болды, қабық жұмсарып, оңай сына бастады. Бұл сусын эмальді бүлдіретінін көрсетті. Келесі бізде апельсин шырыны. Тісі сырғайып, қабыршықтар пайда болды, кішкене жұмсарғаны байқалды, қышқылы әсері орта деңгейде. Келесі бізде қара шай. Тісі сияқты сарғыштықтар қалдырды, қабық қатты бұзылмаса да, түсі өзгерді, қант пен бояғыштың әсері көрінді. Келесі бізде су. Ешқандай өзгеріс болмады, түрі, пішіні өзгермеді. Бұл сусын тістерге қауіпсіз екені дәлелденді. Бұл зерттеуіміз жұмыртқа қабығын сусындарға салып, эмальге әсерін зерттеу. Бұл біздің бірінші тәжірибеміздің қорытындысы. Енді екінші тәжірибеміздің нәтижесін қарайық. Бірінші газ сусын. Қабықта қара дақтар немесе жарғыштықтар пайда болды. Бояғыштар қышқылмен араласып, тісті де бояйтыны дәлелденді. Екінші бізде апельсин шырыны. Қабықта сарғыш немесе қызғылт түске боялды. Табиғи бояғыштар тіс түсін өзгерте алатын байқалды. Келесі бізде қара шай. Жұмыртқан қабығы қоңырланып кетті, тіс біркелкі жайылып, қабық айқын боялды. Бұл сусындар тістерді тез сарғайтады. Және ең соңғысы бізде су. Ешқандай түсі өзгермеді, тістерге зиянсыз сусын. Осы тәжірибеден кейін тәтті және қышқыл сусындарды аз ішіп, су ішуден көп ішу керек екенін түсіндім. Су ең қауіпсіз сусын. Назарларыңызға рахмет.